Түркістан облысында дала жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Бұл ретте өңірдегі оңтүстік аймақтық инвестициялық орталығы мен ырыс микро қаржым ұйымы тарапынан да шаруаларға қолдау көрсетілуде. Облыс әкімінің орынбасары Ермек Кенжеханұлының төрағалығымен өткен жиында аталған қаржы ұйымдары басшыларының есебі тыңдалды. Оңтүстік аймақтық инвестициялық жауапкершілік шектеулі серіктестігінің басқарма төрағасы Бақпай Әбілдабектің айтуынша 2023 жылы 8593 миллион теңгеге 846 жоба қаржыландырылған. Оның ішінде аграрлық несие корпорациясы акционерлік қоғам арқылы тартылған 6165 миллион теңгеге 802 жоба жүзеге асқан. Кең дала бағдарламасы бойынша көктемгі егіс және егін жинау жұмыстарына қолдау көрсетілген 1100 жұмыс орны құрылған. Көрсетілгендей, бүгінгі таңда мекемемізде 15 түрлі несие бағыттары қарастырылған. Ол отбасылық үлгідегі сүт тауар фермаларын құрудан бастап, бау-бақша, ауыл шаруашылық өнімдерін қайта өңдеу, түйе басын көбейту, балық шаруашылығын дамыту, ауыл шаруашылық техникаларын сатып алу, ауыл шаруашылық өнімдерін сақтау, сұрыптау және орау тәрізді бағдарламалар қарастырылған. Ырыс микроқаржы ұйымының басшысы Мұхит Мыңбаев былтыр 5892 миллион теңгеге 883 жоба қаржыландырғанын мәлімдеді. 2024 жылдың 1-ші 90-ында көктемгі егін егу және жинау жұмыстарын жүргізу және ауыл шаруашылық субъектілерін қаржыландыру жұмыстары жүргізілген. Аграрлық несие корпорациясы акционерлік қоғамының агробизнес бағдарламасы бойынша 124 жоба, кең дала бағдарламасы бойынша 302 жоба, жалпы 426 жоба қаржыландырылып, бөлінген қаражат толық игерілген. Жиында алған қаржыны уақытылы қайтармай жүрген тұлғалардың мәселелері де сөз болды. Облыс әкімінің орынбасары қаржы ұйымдарының басшыларына шаруалармен белсенді жұмыс жүргізіп көмектесуді тапсырды. Жобаларды уақытылы жүзеге асырып, сүйемелдеу маңызды екенін жеткізді. Аудан қала әкімдеріне су үнемдеу технологияларына басымдық беру жөнінде тапсырма берді. Ұлжан Дадан, Бауыржан Рүстембек, жаңалықтар.